sizge atanağızdan, tınç ömürinizden, tutkalarınızdan köyü şağınırak, sizge kayarak oğun adam yok, kadırlılık de nersiye yok, ekene anlayabilirsiniz. Siz kamakta oturup atanağınızı, tuğan tutkalarınızı, bunun kayarağınız benim, onlara hiç kanda şerden bir almayız, zavarak tek moyna bu salatta oturak. Ma, sattı. Hürmet. Pesin sevimi telegram batsa bir, akantuların kadar alak var, kitsiyet var. Hazır ki bize yaşamakların zaman katı informasyalık kürüs əsirdin, informasyalık kürüs bulunmaz, kabulerdir bu. Bir tane videom, gerzinlerinizin, özünüzün ömürünüzü aslan kısmını istatistikta bir jüberi mümkün. Buna men, neyi misalda? Najede otırgalarınızda. Ben istedim, hatini kılmam. Hem sorarım, meni kolumsa kese kese. Ben birinci, ikinci, üç saniyeler, kundur buluna hiç kaşı yok koymam. Milletçilik meselesini kutluyorum, bir yol koymam. Öyle olsa, siz kezindenizde ahkullandırın. Milletçilik buradan hiç kandı nesil yok. Ben hatta siparatist diken saatimi ayıplar ortasından bırak. Ben üçüncü onda nesil boğan yok oldu siparatist diken. Kezindeniz sol, bir yoksa kız boğan sürüklü adamların sözünü yiyip, kuşuge çıkıp bütün bir yol koymaz. Dedim, onlara bir iş olma, oyunda olma, oyunda olma, ayıplar ortasından mümkün. Sonuçta, özüm aşkım. Kezindenizde karar alıp varım, hani o telefonların keşkeri durum. Kanday video korup atıptı, ne video korup atıptı. Keşke kodum 2001 yılın, 2002 yılın Moskva'da okuydum. Bala dağı alırı basan bu üçünde odaptı. Sonunda yıkladık. Kezindir, bir telefonların keşkeri profesyonel kontrol alıp. Jol koymam, demezdi bu oğuna. Jene ömürde su, yegime su video korup duramızdanız. Keşkerim sorayla, ben bu dağı alıp. Ben polis işineydim çıkartıyorum, oylak alıp kısıp. Aynı verimde bırak, razıdım. Kesmiş yılda balasını sürsüp, polis işineydi alıp oylanırdı bırak. Paskopet, yanı kopet, bir şey ışık verici, oylağın şu oldum. Konuştan kesip işlerimi, adam ölümüne alıp geletim, şahdayı oğlum bilmedim, rastı. İşi başarım, ben onları da tutup, ben nasıl aşık hazırım, ben de. Konuştan, abarak, ne, rastı, sizden, ben burası, kajla alıp, siz yerim, şahın, yerim, akorun, yerim, şahın, yerim, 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 yerim. Assalamualaikum kümmetli başlıklarımızın. Assalamualaikum kümmetli. Türk katılımcıları. Doğal hakta bu sana rahmet. Ayıptı moyunlaman, anamlar yediktı koluna gemin. Sana rahmet. Kümmetli başlıklarımızın. Soğanın rahmetine katta tasarlandı. Sebep 6 ay boyunca dayalar alıp oturmuş. Bugünlerde basınca varken Hürmetli başkanlar dostu bundan arası 20 yıl Fevral ayında Buhara'da 7 Kasım bayrağını Buhara işaretli Özbekistan çeken adı olsun Özbekistan çeken adı Birinci orunda alıp Moskva arasında Özbekistan Jahan çeken adı olsun alıp Buhara şehri yükleri vatan diye Hakik adında bu şekilde dua alıp Moskva'da Jahan çeken adı olsun. Şimdi bugün 20 yıl, bugün 20 yıldan gelip Buhara'da sokmak olsun. Üç kurda olsun. Adamın başında buzağı var, hiç kim uzattı, bir kadar komedi. Ben de Allah'dan bir oluyorum. Ben hakikaten istedim, Özbekistan hükümetine, prezidentimizle hiç kandayla, bariyle hiç kandayla bir bariyle gelip olmadan prezidentimle, Özbekistan hükümetine hiç kandayla cevabı koydum. Kayıtan benim, jeti bola, Jahan Çempiyonatına sastap oylatım olsa, birisi o kapitan kamağını bağlı sevdirdim. Arasında aydım an, trenerlerim, Taşkentlerim, trenerlerim, Kurtburgan Bursa'da, Arşan Akama, Alında özür soğayma, sebebi yani Jahan Çempiyon olanda bir akibi alında bol, üyünde boldum. Terbiyesini aldım. Yine bugün cevabı olarak kaldı. Belli çıktı. Sonuçta Uzbekistan, Jahan Çempiyon'la ne kalkar ama yanında. Ana otağımızın Uzbekistan'ı bayrağı kutur. Yani Cabarcan'ın Brüsken'in bayrağı kutur boldum. Bugün benim. Milli çıktı, Nazis'le ayırlandı. Bu kulüde basıldı varken. Basta ayta bulundu. Kayak kanan çıkmasın böyle. Екі орты ортасында қалып, қақиқатында. Мен әртіпті шеңке тренерлерім болса, табиғы өйгенді сазырам. Мен әртіпті қалқым, үйтенеп кекір алмаймын, бірақ айтамын. Едің қалған сан, сенде намыс санына ағылмын,
Birinci jümsümden, ikinci de diplomat olsam, hem de zaten vazgeçip durur. Kalk zılabatı ve koyulur, hürmeli prezidentimizden, Aytan sözü var. Kalkın, derdi ve taşı için önce sen oraya gelin, sonunda bir sonra kat etsin, halklar arasında konuşup, böyle mitingde aramak için, ama benim milliyetçil ol, nazist ol. Özüm de terbiyalara, özüm de şahane çekiyorum ben. Bana kaçça beyin etsem, beni sonunda jöleliği attık, trenerlerine, vatanına baskı diyor, ne bulur. Siyasi oldu bak. Mangna bir şeyman oldu bak. Bu hakikat vicdanını çalışan türmede var, 6 ay, 7 ay ötüye bir iki adamla var. Hiç olmazsa tuzak sizi türmede vakit tutamayken tek bir gün ağla jürgeldi, vakitten tek ağla jürgeldi. Üstü vakitin özünde ayrım adamlarda 7 ay içinde belgilenmeyi ötüye bırakken bursa da advokatı gelgen vakitler, adamlar advokatı beni atanasın, tuğuan, tuğuan, sonra sonra kuanım zorbatsa ben advokatla baralmaydım. Неге болды? Неге дегенде, Алланың берген екі ұлым міне, қайта-қайта Өзбекстан чемпионы болып, Өзбекстан Тайланд командасы арасында Қазақстанда да халықаралық турнирде жеңімпаз болды. Әке деген баласын тәрбиелеп алды. Осындай баланың қуанышында әке рөл сұлып, әкеге бір бақытта, бәрі өмір темірдің ортасында отырып, балаларымның жетістігін көріп, адвокаттар қашанат болды. Адвокатын сонда сондай жетістік берді. Бұл адамға жігітке әкеге қандай ауыр екенін өзі жылан бір ойын несін айта жағамыз екен просто адам қателесеткен қателеспейтін адам болмайдыкен себебі қамшыпен келгенде мен расын айта ма түрмеде жатып өзбекстан қаһарманы ыбырайым өтіровтің кітапларын бәрін оқып шықтым бір затты айтуды жақпанмын не үшін өзбек халқы дағырген халық деген уақытта мен көшеде жүрген уақытта бұның жақсы түсінбейді екенмін ал сол кітапты оқып түсінген уақытында Ибрагим атамыз Қазақстан қаһарманы. Әкесін шоралар дәуірінде халық дұшпан деп қамалап атылады. Сонда Ибрагим атамыз 7 жасында мектепке барғанда мектеп алмайды. Неге деген уақытында апамызды халық дұшпанының баласы деп мектепке алмайды. Ал біздерде ол жақта отырған жоқ. Біз Өзбекстан үкіметіне тас атсақ та мектепте қатынасып соншадан сонша құрметті басшылығы үшін жағы кештерді көрдіңіз, баяндарды көрдіңіз. Сонша халқымыздың жастарымыз қолдаған агрессив әрекеттерінен Өкілетті президентіміз ақылына саясаты менен сіздерге ешқандай халық дұшпан деген ат берген жоқ. Мен сол заттан қорқады деп терроризм халық дұшпан деді. Әр күн үйімде балаларым оқуда ма, балаларым оқуда шетелде отырған жоқ па? Ағайын туған жұртта шетелде отырған жоқ па десем, иә, ешқандай ондай зат болып отырған жоқ. Міне халқым көзіңді ашыңыз. Бұрынлары бізді тақиаттар айта ма міне? Орыс халқы сол затты істеген мысалы, мен орыс халқын жаман демекші емеспін, бізде де ата бабаларымызға міне халық дұшпан деп балаларым нәресінде тұрғанда мектепте оқуған, мектепке алмаған. Ал міне біздер бүгінгі сиян қылып халықты күлдіріп көтеріп отырсақ та біздердің балаларымызға өзбекстан үкіметі ол зат істеп жатқан жоқ қайта менің балаларым жақсы чемпион болса тренерім жақсы келіп айтып сен чемпион болсаң қапаң құтқарасың деген гәпке жатқан балаларымыз әне сіз ұзақтарды істеп жатырсыз бұл бағыры кеңелер бір бауырмалық бір бірге туысқандық деп ойлаймын құрметті халқым жақсылар қарапа халқы ілтимас көзіңізді ашыңыз жаңа олар қандасын айтқанда екеуі тамақларда бола болмас адамның габинетіне ертіп еріп ана батыс мемлекеттерінің қолына айланған қуыршағына айланған интернеттегі аман сагитлар ұстаған адамдардың өздері акутта жатып сіздерге әр затты провокаторлар айтқан адамдардың габіне сенбе көзіңізді ашып бұл провокаторлы затларға беріп ақыр ақыметімді жіздердей болып темір тордың артында отырғаннан ешқашан артқа қайтпайды бұрын өміріңіз сынып кетеді көзіңізді ашып жақсы жолға қайтып бір отан қарақалпақстан өзбекстан онымен үйіміз әмде бәріміздің үйіміз деп түсінікке алып бірге жасауды тыныштыққа жетпейді ешқашан ата бабаларымыз міне біз сөз алдыларға ақырына жетуіміз керек сол мінлетшілік деген затты кеше ақсақалымыз аман тілеубаев үшін кешелеп міне тарихта болмаған зат жоғары кеңестің басшылығы көрсеткен жоқ бұл мемлекетімізде өзбекстанда демократияның белгісі болмаса ауыл қаншадан қанша жұмысы бар қаншадан қанша машқаласы бар бір республиканың машқаласы бар келіп уақытын алып сіздерге көрсетпе беріп әмде біздердің пайымалығымызды нәбатқа алып құрметті президентімізге жеткіземін деп жатыр бұл да бір демократияның бұл да бір сүттің арнаны болып жатқанын белгісі деп білемін құрметті басшылығы бойынша қосымша депутатлар жаңағы адвокатларыма қосымша айтып көтеріп задағын береді рұқсат берсең спортта аз кем жетіскерлікке ерескенмен жаһан чемпионатларында
Özbekistan чемпионатында, Азия чемпионатында 2013 жылға дейін 10 жыл давамында сайланды команда арасында Өзбекстанның байрағын көтеріп 2 мәрте жахан чемпионы, 3 мәрте Азия чемпионы болып, жахан кубогының үшін халықаралық дәрежелі спорт ұстасы болдым. Рахметлі, рахматлы дейміз. Ислам Абдуғаниевичпен көрістім. Көріскен уақытымызда да Қазақ халқының жастарының бақытына сау болсаңыз болды. Құрметті Шавкат Мейрамовичпен көрістім. Себебі Өзбекстанда спорт жасап дәрежесіне көтеріп, спортшыларды, ұлығылау спортшыларды, көтеру халыққа кеңінен танытылу спортшыларды жақсы жағын тарихта көрсетіп береді еді. Бұл саясатлар үшін спортшылар сондай халыққа мейірбаншыл құрметті жұртбасшыларымызға рахмет айтамыз. Міне солардың арқасында президенттермен ұшырастық. Міне спортшы жетістіктерім аз жетістіктерім сұрап отырса қалған шәкірттерімді де өзім спортты жинастырғанмен шәкірттерім аялап тоқтатпадым. Құрметті басшылар, оннан астам шәкірттерім Азия чемпионы, жаһан чемпионы, Өзбекстанның намысы үшін күресті халықаралық майданда байрағымызды Өзбекстан байрағы бәлеттен көтерді. Мына митингте бірінші екінші ең күлер митингке біліп білместен араластым, қатынастым. Ақиқат ойлаймын ғой деп қатынасқанның өзі қате екен. Өзі басшылығы үшін адамға базда абырай сен абырай берген сондай уақыттар сен абырайың болса сен митингке аралассаң жаңағыдай құқығын білмей тұрған садақа алмаған кімнің ізіне ерін білмей тұрған уақытында азамат тұрдан жұмғыды бізге ере берген бұның бәрі мен сабақта шыққан уақытта он қадем аттым деп ойладым. Ойласам алдасқан екенмін. Шеп қадем атып митингке араласып ізіме халық берген ізіме жастар берген мен аңлап жеттім. Бұл ісіме ұмтылған жинаятларымнан біліп білмейған жинаятларымнан күтеді басшылық тушы мыңдаған пұшайманмын. Құрметті басшылық ету үшін бір жарым айдан бері сүттіп жатыр. Құрметті прокурорлар, құрметті басшылық, коллегалар, сүттің өзі тартыс болады дейді сіздер. Егер тартыс болып, құрметті басшылық ету үшін құрметті прокурорлар, сіздердің жүйруге деген болсам кешірім сұраймын. Құрметті басшылық ету үшін ақырғы сөзімді Әділана баға бересіз деген үміттемін. Сметуллаев Кирам. Сіздеген сіздермен қатты болмаған сөйле. Қайсы шығаттан митингке араласып, сонша адам өлді, сонша адам награм болып қалды. Ата анасы, бала шағасы жылап жатыр. Мен бұларды аямаймын. Алла алдында кешірім сұраймын. Сіздеген сіздермен қатты болмаған. Тек қазір менің ата анам қатты қиналып жатыр. Бұл жерде отырған үйде жүзге шыққан атам бар. Балам қашан қайда сән де алып кеше телефонда сөйлесіп рұқсат бергеніңізді мен қамауға отырсам білмейді ау сол ал ертең оғанмен өзім кеше алмаймын. Әкем қайтыс болып қалған. Үйімнің бағушыма анам бар, бала шағам бар. Сіздеген сіздермен жайман алдым сөйле. Менің өзбектің бір жігіті өзінің байрағын қайтып танытқан болса менің қарақалпақтың жігіті болып Өзбекстанның байрағын жоғары көтергенмін. Екі мәрте Өзбекстан чемпионы болғанмын. Екі мәрте Азияға аттанғанмын. Азияда Өзбекстанымыздың арманы үшін күресіп Өзбекстанның байрағын көтергенмін. Ізіме еріп кеткен шәкірттерім бар Өзбекстан чемпионы. Өзбекстанның арманы үшін, қарақалпақтың арманы үшін бұлар тайырлап отырмын. Аз шәкірттерім бәрі далада қалды. 100-ден астам шәкіртім бар. Бәрі қараусыз қалды. Сонша істеген міндеттерім, сонша істеген мен бәрі аз күйіп отырды. Істеген істерімді пішайламан деп сөйлеймін. Егер маған бір имкан берсеңіз сол Өзбекстанның арманы үшін күресіп еледеп соқтаға қайтып біздің еріп жатқан шәкірттерді тайырлап түсінікті болды. Жемұратов Керім Дәулетмұрат. Аллаға құрметті қосыламыз.
Kiyisi buna. Tapsızlıkla katması var mı? Bu da zaten kolak bilmem. Bunların hepsi farklılık. Halkından prezidentinden bağlılarına bilmemem. Bir sorayım. Bunlar zaten hakkında olup. Şaslar kuslar. Asaltların. Kirliyam sadece. Hemde halka sesini var. Yağlan var. Tamam. Bırak kesinlikle. Ağabey bırak. Hakem sen şaslar cidim var. Asıl olan bağışlık. Otur. Kader bölgen gelin. İki yüz kırk dört müşteri statüye kadar bayrağınızda bulan da olursa bizlerde bunun işi bu olay geldi.
Tam kuralım dedi. Atam edatın bursa. Cumatay Bakhtiyar geldi. Seyit Bey Karamayet'in geldi. İsmail Timur geldi. Bunlar böyle Bolga Sövbetimiz. Bağra avukatımız aydın gün değil. Yen grubu işi benim katem. Şuhar Gümüşü bası olayak deyken sözü var. Ben onlara aydım. Şaşırmaydım. Boyunlaydım. Ne oldu yine nasıl var geldi. Bu sözü ne işin aydıkalmış. İsa Pağlı'nın alınmasına bekledi. Егер есіңізде болатын болса, 2022 жылдың январь айында Қазақстанда сондай бір случай болды. Мен ойыма созап кеттім. Комендантский час басталды, халық ол нәрсеге бойсынбай қалды. Мәжбүрі батуға тура келіп қалды. Мен осы затты қайталанбау үшін сондай нәрселер болып кетпесін деген деп, сол уақытта ытвар беретін болсаңыз, 2 июль күні сағат 23.00-ге шейін мен тараптан пәлен жерде басып алайын деп болса басқа деген сөздер болмаған. Тек информация алмасуға отырғанбыз, болған басқа еш нәрсе емес. Комендантский час басталады дегеннен кейін осы әрекеттер ойымызға келді, сол айтып салдық болған. Олар эмоцияның арқасында. Ал бұл жерде дұрыс мен тараптан айтпадым, мен оны мойындаймын. Алланың бір бізге берген жағдайы шығар, бірақ ешкім қолдап-қуатлаған жоқ ол нәрсе. Ешкім қолдап-қуатлаған жоқ, ешкім даже давай сұрады істейік деп отырған үйінің көшеге атлап шықпады ешқайсысы. Жұматаев Бақтиярды, Сейітбек Қараматтин, Исмаил Тимур, басқа адамдар ешқайсысы даже бір екеуі бар сол стенограмма делада тұрды. Менің сұрағымды естіп шоққа түсіп қалды. Не деп жатырсың дейді. Не айтып жатырсың денің сау ма деген гаптерім бар да. Сондай случай болып қалды. Мен өзім даже соған дейін үйде отырып па, и дәлше үйде отырып па, просто халықтың өлмеуі үшін сызат түсетіп қойған. Қырып кетпесін деген мақсат. Сол кеп айтылды бұл. Соны өтініш етіп айтар едім. Дұрыс мен айтылмады. Бірақ Ахмет болмаған үшін бір өтініш етіп айтар едім. Мысалға алсаңыз сызат. Ең басты затты айтып кетейін. Құрметті сот құрамы. Бұны сол бастағы бірінші сөзінде де айтып едім. Қазір қайталап айтуға болмайды. Бір жарым айда алдым еткен бастағы гәпті қалып кеттім. Сол затты бір есіңізге салып кетейін. Президентіміз 2017 жылы сот әкімиятларына берген мұражатында да айтылды. Қабақпенен байланысты болмаған барлық шараларды көріп сізге де сол затты есіңізге түсірмекші едім. Менің бұл іс әрекетлерім бұл делода болмадырған случайлар барлық жағдайлар 3 күн дауамындағы стенограмма, телефон, записілерінің бәрі бар. Маған бірнеше районнан, бірнеше адамдар тараптан, Бақтияр, Мекенбай, Чүргіністі, басқа-басқа бірінші үйіл видео шығаман дегенше болған случайлар. Бірнеше адам звонок кетті, бірнеше адам Мекенбай деді, бәлен қылайын деді, өйтейік деді, мен дарығын отказ еттім. Дарығын отказ еттім, потому что незаусыз іс-әрекет істеу тәріптері болмады. Мешіттің алдында видеоны көргеннен кейін менің қозғалысым содан басталды. Деланы ашып, сәуірлердің бәрін сәйкес көруіңіз мүмкін, видео қашан шықты, бұл адам қашан басталады, өзінің паспортларын әмімен заттарды қойып қойып, қалесеңіз графика қылып көрім, басқа затты көрім, мен тәріптен ешқандай ешнәрсе болған жоқ. Тілекке қарсы мен алданып қалдым. Яғни сол рұқсат һәм баяғы заңды бекітілгеннен кейін толық басы басталды. Және сол жақты айтамын. Мен реально түсіп қалдым. Егер осы затты видеоны көрмегенде мен бұл уаққа қашан көшіп кеткен болар едім. Мен ондай деп телеграмда мен қайсы мемлекетке көшуге болады деп тұрып, мен даже Канада, Австралия басқа мемлекеттердің бәрін іздестіріп көрдім. Уже әрекет етіп бастап едім көшіп. Себебі бұл жерде уже заң бұзушылықтар болғандықтан мен ондай әрекетті жасамаймын деген түсінікке келдім. Егер мен сол затлар сол видеоны көрмегенде бұл мен қашан көшіп кеткен болар едім. Құрметті сот құрамы сол затты есепке алуды сұрайды. Мен ол нәрсені алдын құламастырғаным жоқ. Менде онда ешқандай тәртіп бұзу ұялмаса басқа болған жоқ. Осы затты есепке алуды сұрайды. Егер біздерде мына несін қиып алып тұрып көрсететін болса халқыға нәрсе айтар едім, басшыларға да зат айтар едім. Бекке қарсы қанша адам өліп кетіп жатыпты, қанша адам жарақат алып жатыпты. Біздердің өзіміз ақ сол случайның арасында
dastavirni informatsiyani bitirib qolib qoldik. Qaysi gap haqiqat, qaysi gap o'tirib bilmay qoldik. Televideniyani izladik, radioni qo'yib qo'ydik, hech qanday ishlar qila olmadik. Apoy bir misol aytayin. Telefonimizga konstitutsiyaning 71, 72, 74, 75-inchi statya o'zgarmaydi deganda eshitgandan keyin ko'p odam bir SMS sonca bunu halkı kaydardı. Ünlüşüm sonunda da bırak. Son da su uçanadı. Kuday göz etmesin, bunda su uçanadı. Babaz, bırak, Jamal Aytay'a yakışı yok. Üstünde o vaxtlarda radyo, televizyonu deyken dersin, uçurma görüp, konkret, dastavirni mağlumatı su uçanadın adamlar alatığın bursa, realde bu otta situasiya. Bu meseleler kubrik alın alınma. Belki 19 emez, hiç kaysa ölmeyim, yakınmasam, jarakat alınmalar, almak alınmalar. Benim ünlüşüm son derslerinde bırak, телевидение, радио деген нәрселерді жұмыс керек. Мен өзім кімнің гәпіне сенерін білмей қалдым. Там мына жақта хатты информация келіп отырды. Көшеде хатты дауыс шығарды. Сол уақытта мен қарасы гәпіне жетіп беремін. Қарап қалдым деген сөзді жоқшасы. Сен бала ұйқылай алмай отыр, қышқан жылап отыр, мен мына жақта телефонда адам атып айтып отыр. Кейін жиі мына жақта талқылап отыр, мен турист деп алдым. Onun için televizyon ve radyo diye zaten konuda sözcüğü okuşum var. Zaten yapamıyorsun. Akıl düşün. Akıl sözünde baştan beri haftaydı. Advokatımın akıl sözünü doğup bozmak. Rahmet eylem. Sinyal Bayram. Platform oyunu başta da bu şu tabi bayağı da bu katı suçları Sonuçta ben baktığım zaman ben baktığım zaman da müşterek toplanmam. Çünkü bu televizyon ya radyo gibi neler basında uyuttu. İmam da bir yedi sunu. Ben bir yedi sunu. Çünkü Allah'a kaç bunu hatırlatı vardım. Ben onu çünkü azalarına da çaytım dilerim de. Çünkü bu anda da ben anıtlandı. İşte rolik neler koşuyordu. Onda da 2021 жылы алдыңызда бойынша конференция өткен үкіметін көрсетті да. Енді ойымызда әртістеріне қойын дедім, бәрі көріп тұрды ғой. Енді 300 бойынша ұйымғанда мен бетеке оны қатысып бардым. Мен 244 статьяны, негізінде бұл статьяны білмейсіз. Мен қолымда құн қағазы бергеннен кейін барып келдім. Бірақ 244 приімді айтты. Мен жаңағы ғылым етіп не қылғанларымды ал бірақ 244-тің өзінде ше қабылдалған екен білдім да сөзі митингке қатынасып бардым негізі құрметті судья енді кешегі көрсетпелерімдегі айтып өттім буайтарында жүз төрт мәртеге барғандығым 29-ында бірақ негізгі мақсатым мына құқық қағазындағыдай бір қарайтын ниетім яғни групп болып оныңмен бір сөйлесу мен өзі бір жыл деген бір жылда шығып жатқан екенмін да ақиқаты да сол кеше көрсеткен конференцияда көргенім бұдан кейін көрмедім енді айтайын дегенім біздерді айыппұл кезінде сол бүтін қараз ниетінде неде деп қойыпты бірақ мұндай нәрсе ешқайсысында болмаған мен енді жеті ай күнге мына сот процесінде де тергеу процесінде де бәрін көріп келдімін ақиқаты деп Şimdi erdilik çok özür dileriz erdilikte. Benim de Berşeniyem'de Adalet Reis ben Aytus'un da da Tork Reis'in yerine toplamı. Şimdi Şeymalık'ın önünde ikinci günü de Aytus'un çağırmak. Teşekkürler. Teşekkürler. Tokum Bey Vallal'a gel. Assalamu alaikum. Sütümüz olsun. Süt katman sütüları. Мен әуелі әмбеден кешірім сұрап алған кешіресіз мені прокурорлардан кешірім сұрай ма азғантай мен өзімнің наразылығым бар еді соны айтсам айтулы жұмағында дәулетіне тәжімұратпен байланысып деген жері бар да сондай неге қалалық тәртіп бұзылған деп мен дәулетмұрат тәжімұратұлын алтын танымағанмын телефоннан білмеймін телефоннан сөйлесем көрген емеспін бірінші мәрте ұсынмаған ғой сол айнаның ішіне кіргенде жақыннан көріп отырмын әзірге дейін қол бөлісіп сәлемдесіп көрген емеспін
İkincisi, sonra mi final günü Allah harız aslan topar dedi. Lütfen alamam yani bir ben de üç yıl aldım bu yüzden bütün katta cazip yerdim. Az önce yola arlasıp falan ben bırak on işinde bir bir adam tanıramandı. Bu anal sabırla ettiğine baskası mı baskalar mı atın şimdi bir yok bir işi vakti telefonla bir yere gidin bayağı baylansın. Bugün dedi sen misin yine bir yere gelmeden bağlamayın ben bulası. Sonra bu yüzden problem alanı nüksü bağlı sonunda sürdü iski işte hizmetleri afiyet et. Sonra patal bu seçici görüyor. Sonra gitti o. Kişi gibi bana bakıyan vaktinde Kocaeli'de kovdu da ısladı. Islağandan bir perkaratara yerden çıkıyor. Sonra kovdu da sonra Kocaeli o birileri bunu alga karıda, bunu alga karıda diye verdi. Ben alga karıda hamis ben dedim. Bakan telefonunda da bir gün de sürgen videomda koyup verdi. Beni bakıp dursan o alga karıda diye. Bu yolda yine de emosyal bir 20 mın, 15 mın adam bakıp tuttu. Onun bir alga karıda bakıyor. Son ayda indiğin dört ayda vardı. Necikler hem nesi, sonday aman sabırlar, bu sabahlar var, baskalarına indiğin sendin, yaslar, 20 sözlerini bulardık. Ağız bir şıkkınız uzadı, milletçilik getir bir şey adı. Milletçilik turalan, misal üçün canavar, Algarlı Paktı nesine bir telegram grupası var iken, Ahmet Oğuzlar diye, son Kozkan iken, bir, sonunda gördüm ben, o kapıdanda bırak. Ben kudaylığı Haytaptı ama öyle aykama hücret diye söylüyor var Allah'ın kalanında Kur'an'da. Sonu 7. 8. 9. ayetten oğlum bu ülkün buna deyip koyup deyip ayıp üstündürüp de muruyor dedi. Basına koyduğun da. Evet, şunasın son akşam beni. Az sonra ama. Sol egen, sol günü, yerteğine mahallemde şahsı bölür geldi. Okul korkalı o günlerden geldi, hemen sikeri soradım. Jardaylandı verdim, ayıttım. Ayıttığından ki, iş kaysaysa diyanmadım ama ben problemimi yestim. Yok, ayıttı yapmayın. Ben kuru vakıttan yapmayın. İş kaysaysa ayıttanma keyifti. Kedin cenab mahalle aksakallar geldi. Siz de dedim, Moğla onu sayacağım istedim. Yani ben kurdum. Ben bunu da tak ağırlası koymuyorsam. Bu 15 yıldan bir sırtta jürgen adam benim. Cahında ağırla bir iş oldu ki gelin ağırla. İste var tam ağırla dedim. Yani o Moğla çoktan arasında. Sıra güç yapısından özü usta boğana gelin. Oğlumla her türlü oynar gelin gelin. Hem bizim sistemin sadece gelin. Oğlumla ilk tek oğlumla. Kâfir tabi. Yani ben aykırım yapayım. Kullası. Ben onlara yaktı çıkıyordum, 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 5 güne gidip koymadı. Adamı gördük, erkeni de gördük. Kuzumuz altında oynar üstüm. Şimdi bulmazsan bulmayı dedik. Sütü maşından mıngızıp, meşitke varıp, meşitte servis edildi yok. Ondan ki, işte makam konuda jinalısı oldu, makam konuda jinalısı oldu, meşitten geldi. Aksakalar geldi, her bir çocuğun. Bir ahmet ayıp olmayı bayrağınızı. Ya. Kişiz. Sizge jaylanan ayıp var oyunuzda. Yine dini sözlerim boyunca. Dini sözlerim boyunca yanda hatırlamam o hatırlattım alacaktım yani ayrım var. Dini söz boyunda yani maşın sistemi gündeyinde emosyal bir yerdim. Rastlanam yanda elhamdülillah Rabbil Alemin de bastanım sözümde. Yani o da buyurdu yanda yerimiz yanda dini yerkirli gündeyim var. O sözü hem bir vakit, hem bir işte, cumada olsun, başka meresimlerde olsun, hem bir yerde ayıklar tutuyoruz. O da ekstremizm durduğun iş sözü oluyor da. O bira. Bu alemin iyisi Allah Allah diye ben de öyle. Yine vagon makinası üstünde bir şey, örgüme programımız açık etti. Sözü serdim öyle. Videoda da izin kullanmadı. Ben o yüzden TV için aldım. Koyduğum o videonu. İzi var idi onun. Onu izledim. Sen aklını kurmadan bırakıp yapıyordun. O girdi. O yüzden Aykan sözünü aldım. Aykan'ın ben sizle kusurgan akıllı adamla yani bu. Bana 10 mertemi, 15 mertemi uç ketik ne uçke bana ait durganda ben cevap verip atlandı. Ben sizle kusurgan akıllı adamla ben uçke baratım. Barakınızda hiç bilmem. Ben binalar kalıp
Almayma, kalıp tanımayın ben deyken bir anıştık söz söyleyken ben de o yerden. Yaşık kurdu olsa aranızda çıkın, yerine söyleme deyken ben. Şimdi, olmanda şimdi lavabonun üstünde tırpam, kişi kovalardan şimdi sektör bastıran geldi, sektör bastıran ava dedi, nandayım nandayı deyip aytı oldu, kızıl kurdu gibi durman deyken ben. Bırak mı o adam görmedi olmanda. Ben şimdi azı soru oldu, olmanda bulgan olsa, son maşının yer akımınız Cengiz Yılmaz çakırgan eken, nege kelip sol vaqtta misal mağın xabarlasın, mağın kimin qasıma kelip, uytik, uytik dep aqılandıra. Ya bolsa özü maşınğa çıkıp söylegende bolmay ma, ne üçin ol maşın çakırdı, jäne hämmesi baqlap turdı. Önü ichki işler kızmetkerleri turdı olmanda, ol 15-20 adam turdı, olar eşkim tiygen joq, eşkim ne bolgan joq, tapsız bolgan joq, tek mikrofonda baqıran aybı, men qate söylep alganım, aybı tanalamaw, murmurlamaw. Şimdi ilk meeting turalı aytsam endi bir eksindegi endi soyun bir hafta burun bastanğan waqiya Devlet Montaj Murat endi bir iki jıldan beri baqlap jürgen endi xalqqa xizmet etip atqan jerlerin jaqşı jağına koydum da men sendim hat sem qanadan endi bulas. Da 5 günü meeting dep aytqanı nizamlı деп айтқан естідім. Ол жерде референдум азаттық ақында сөз болған жоқ. Сөз болған жоқ. Кіні кеште енді кеште ажырасқанша жылап тұрғаны, үй қанға болған, болғанып атқан естігеннен кейін мен көшеге бір сағаттарда үйде жүрдім мен іші жүріп. Шыдай алмадым шығып кеттім. Бұны қонсылар отырмайды, үйдің алдында 7-8 адам болған мен деген жоқ па. Өзім шықтым да өзім кеттім, өзім барып көріп қайтайын өзім білем деп. Алама жиналып алды деген. O yerde var tertizlik boğaz yok. Bir iki saat oturdum, sürdü telefonu aldım. Olan benim ayrım, o yüzden sürüp onu udalet et, pasta verdim yalanla. Hayattan bastan evde etti. O yerde tertizlik boğaz yok, sürüp kaydı pek kürdü bulan maşa kozga oran altında. Şimdi prezidentimiz aklından özüm aytan degen sözlerim bar edi. Nöqse tümme ona jatkanızda. Radyoda, şimdi radyo elesin jatamız, yani radyo tüp bolu atkan jalanlar turalı. Estip jattım, yani sonda prezidentimizin, Muhtar prezidentimizin tüm bastan sol, Evropa yerlerden mesela, şimdi Belgiya vardı, Fransa, Germania vardı, odan келіп қоңсыласы елдерге барып жатқанын естіп жаттым. Онан Шанхай организациясынан келгенін естідім. Оны енді араб мемлекетіне барғанларын естідім. Енді айрықша толқындырған мен сол дүниядан болғаннан кейін, себебі пайғамбарымыз мұстафа мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның ізіттеген жерлер, аяғына ізіттеген жерлер, берекетті жері ол жерге енді бару һәммемен есепке болайын. Сол затлар мені толқындырды. Мен қателескенімді мойындаймын, алжасқанымды мойындаймын. Өзбекстан халқы қарбастан алған кешірім сұраймын, сөйлеуді әмбеден кешірім сұраймын. Бізден нанқорлық қылып алды, алжасқан қатты. Исаптың қадыр білмейміз. Сөйлеуші. Сейдем өткерім. Bir de bizim orman yetkililerin durumunun şimdi bu yerde 4 hektar söyledi cevabında bu yerde ahyarla maydaymış. Bizim şahsın yetkililerin bu halka tınçlarını söylemeyi görmedi. Sivirli halktan hazirine korktu olan. Halktan hazirine korktu.
Yerleri takımın kirleri şikti, uyuyordu kurguluyor. Kendi insanlardan vurdum, o derlerdi vurdum, oğlumun rütbelerden vurdum. Böyle kalktım, arazını katledim. Sonra ekşir suyulmedi. Bana duydu şikti. Ekşir suyulu kalktı, toktattı. Sonra ekşir suyulu benim var, ben ayrım ki ekşir suyulu bu olan tane daha. Bırak kiri yok, ayrıca aydın kırlardı. Bırak ben kiri yolcu yolda ölmedim bu zaman. Sonra şimdi bu bir çeşitli şıkta aykırıyım, aykırıyım. Benim o da fazla görmedim. Tek yürüdü, o tip verirken bir sultanlı. Ondan yana ne gelişimdi? Yılmaz Mesut'tan gelip kit kama dedi bana. Kit kama kama dedi bana turdum. Turgandan gelip uyuzumu maçına sonra ben gidip. Kayıttan kalan içine girdi. Kirenin gelip o bir yerde gözüm kaçtan. Olardan ayıp birden etkili yok açımda, olara parahını da çalmadan, çöz, ben köşemin basmanın altta sağan, tabi tabi, o zatlardan kiri yok açımda ayıptım, ayıptanmen bırak yıldırdı. Çok o zatlar, ben de aşırı söylediğin, yirmediğin gün açıp, kolum kötür girmediğin geldi, kütüleri sözünü koydu. İzimde ayıptan, bir minut ayıptan sözünü koysa, izimde ben yaklarım ne istedim. Olardı, oyağına kalırdı, yok, tek yok, kolum kötür girmediğin, sürücülerin projesi çıktı, ayıp alıma değindi, harcamaydı. Sebebi kalk kaytarmak sözleri bitti, onların tasdıklar bir anı var bizim içinde. Son elevat almak sorayma. Sebebi özleri bir sektörmene bir çıkardım, insanların oralarını görürüz. Bunu alıştırdım, sürücülük sorularım var, gibi akıl pastalarım var, rahmet çıkarmak var. Onlara videoyu da tuttu, kurum tuttu, maşında mevcut kirlerimden tuttu. Hacmet altında maşından minip, üyemeyi takılmıştık da bunun beni rahmet et. Sonra bir bu kayıt ettim de, ondan bir kayıt bilmedim. Ben mitingin vaxtında koluma taş degenlerden tutamadım ama bülükü bir zarahat yedirmedim. O da ayında bülükü bir zarahat yedirmedim. Halka maransız edildim, bir nefes söylemedim ben. Boyalım kol, oynayma. Bırak sonra da şıkkanı alışı ayımanma. Böyle şıkkanı alış. Başka aykadığım derdi yok. Tek çıktım, aldatım, çıktım, bir ölüdü şartlar aldım. Ondan sonra o biliyordu, onu mazlumandı, öyle kıyım dedim. Bulsam çarpmadım da dedim, bir kereyipte şakasım altında bana bağlamıştım. Sonra tek şey bizim sorayma kalkmam. Öyle ürünemek istedim, çıkarmak ürünemek istedim. Sürdüm. Mahmura dayısın seyirin. Pasalmıştık. Ben aydın diyen bir şey de kanat tavsiyem size nazarla müstok bu şimdi özgürlükte fakirden yapıya söyledim. Bu da benim için sorularını güvenim. Kişi ciddiyet çakırdı bu vakıfada. Bu yükümden ben ziyanı kavramların telefonunu aldım. Onu bittim ben de. Tilan Reşin'i kılay etkili diyen. Bizden Kinesi ve Karintici'yle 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 Oksan nevinde şarkı geliyor. Yatılır bu altı kozlamak. Altı ve soktan attı. Yenazan, binlerce yenazan attı. Zor bir şirket attı. Şey olan bir tane zorlu gittim. Ola taşıttımın dedi. Dinsaya aydın dedi. Dinsaya zorlu gittim. Dinsaya cennette zorlu gittim. Gülüştüm. Hatta Dinraşin, Dinraşin de kaldı. Bunu rahmet önümde bana rahmet etme. Sağsa orada da o telefonda var. Şiirin vahında da ne zaman sen aydın da olan bir sayısını kurmuyor. Şimdi ben çok nelerden yardım yok. Kirmişi de yardım yok. Kirmişi de şahsı var ya cevabı tekrar bana. Şahsı memleden oldu, şahsı ne kadar ben onu sıra ekilmedim ben. Şahsı mı? Ben şimdi Cumhuriyet'ten koyulmadığımda Cumhuriyet'te ya da Garaziyet'te mutlu ettik. Bu hakikaten hesaplarım. Yaş. Nura Zeynir Kerim. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kurs programı, burada programlar, varlık kutlamasızlar. Ne studiya, hem kurs programı bizlerge mümkünçülük yaratı batırsız bir aydan akla muhakkı davamında tek menemiz, menemenin birge kurkanlıkların bayanlık mümkünçülük yaratı batırmak için buza rahmetinde ayıp ötpeşimen. Burada programların kişi ayıp olmalarında tınlığa da onlara da kafa yemez ben hakikatında da menin hayat kodisinin aşık parağanımda Sıllarının ana ağırlığın yukarıdan tersiyetip koyganlar için ben bunlar kadar kafayı mesleğimde ayıp peşim ben. Mırza Fırkullarının keşeğe ayıpla okulası hakkında iki nesini ayıp peşim ben. Yani cinayet nesi boyunca
айтылғанды берілгенде, яғни тергеу дауында да ол айтылған еді маған, мен өзім тергеу дауында естігенмен, контекст, қалбыларында контекст бар да үлкен. Сол контексттегі жұмысшыларды тоқтатып, Камал деген жігіт фамилиясын білмеймін, барып, 200 адам тоқтатып, талап тәртіптеріне қосты деді. Мына айтылған кітаптағы тергеу дауында да қала берсін кеше көрсетпелерді де ешбір ол өз тақсиығын тапқан жоқ. Бір екіншісі болса, Қайлыгөл райондағы кеше екі қызметкер жарақат алған айтылған басасында да бар. Соны маған қосып, айтылған басама жазып қойған еді. Яғни екі қызметкердің жарақат алғанын мен өзім көргенім жоқ, келгенше де айтқан жоқпын. Сол дәрежеде мен оны сізден естіп отырмын, екі милицияның жарақат алғанын дедім. Һәм ол да тергеу дауында да қала берсе, мына видео арқылы сотқа қатынасқандардың да тіпті біреуі азамат Мұраткен Парезе қорғаларының арасында деген айтылған жоқ. Бұларға тоқталу өте жағады. Мен мына айтылған басында және бір не бар, онлайн YouTube арқылы Дәулет Мұрат Тайдымұрат не өткізген деп айтып қойыпты. Айтылған басында мен бірақ оны да тастықланбаған, себебі мен онлайн YouTube болғандығын тергеушілердің естігенмін, оны да хабарым жоқ, оны айтып өтпеймін. Сот дауында да, тергеу дауында да оны жаңағы асыра қосып жазылған Аллаға тоқталу өте жақын. Ал ана видеоға түсіргендерім, Сырдәреше балалары дегендерім, оның барлығын өз көрсеткенде хақиқаттан оны адвокат мама айтып өтті, естіле алмадым. Қалекөшілерді жазып қойып еді қасына. Соларды айтып өтпекшімін, егер ақырғы сөзді бүгін айту керек болса, бүгін оқып, ертең болса, ертеңгі жақсы. Рахмет, олар жаңағылар бұл көріп шықсаңыз өрметі көде. Не деп сейді абылға келім? Құрметті басшы өтуші, маған тиісті айтылған жұмағында көрсетілгендей, мен Telegram каналында 5000 видеоны сұп салында бірге көргенімізді, бұнда ешқандай бір ғарепсіздік, ямаса мемлекеттер өзі халыққа шығару бойынша сепаратизм идеяларын жоқтауы, бұнда тек статьялар өзгерісі бойынша өзінің көрсетілген пікірін баян етілген айдынласты. Бұнда және рахмет айтқым келеді. Экспертиза тексерушілерді. Экспертиза жұмағында 4-ші бөлімінде менің сол видеода ешқандай бір жаңа айтып өткендей халыққа шығару қайыпсіздігін тәртіпсіздікке үндеуші бір белгі жоқтығын сипаттап беріп қойды экспертиза жұмағында. Мұнан кейін Баканус каналында сұрау тақілетіндегі адамдардың пікірін білу үшін қойылған сұраулардан ғибарат постты нұсқалап алғаным, бұл сұрау пікірлерді Балабек Қалқанұлы өзі жазған тапсырмалар берді. Бұл туры тарқатуған бір не шығар, бірақ бұл принтерде көрсетілгендей өзі таярлап тарқатса деп көрсетілген. Бұл Балабек Қалқанұлы тарапынан таярлап тарқатып болғаннан кейін нұсқалап алынған нәрсе. Бұл менің бір қателігім. Нұсқалауды есіл жол жобасы білмегенім, сол дискордия атылды. Бұл сұрау постта ешкім бір пікір білдірмегені тергеуде анықланды. Каналда видео постлар өз уақытында өшіріп сапластырылды. Ол ешқандай бір ақырет кетіп шықпағанын сапталған сұраймын. Ешкімнің каналынан ұлғалып шықпағаны бұл бойынша сұпта да тергеуде де ешкім көрсетті бермегенінен есепталып алып бара қойылған сепаратизм айтылған яғни 24 фреймдік статья 3-ші бөлім ағыбәрлерін бекаралы алып тастауды көріп шығуымызды ұсынамыз етемін. Және менің айтылған жұмағында көрсетілгендей Шоманай районында болған адамдар жиналып наразылық білдіргеніндегі менің айыбымды тастықтаушы бір анық факт видео болмаса да 2-3 адамның ауыз екі көрсеткесін дәлелдетіп көрсеткені бойынша. Бірінші
Өзің саны бұласы болғанызды, өзі айтылан ұшы болып, өзі айтылан жасыл мақсатынды жалған қосетпе бергені айтын асты. Тергеуде бір-біріне қарама-қарсы қосетпе беріп, сұртта басқа бір телеграм группалардан тәсірленіп, менің емес өзінің басыменен сөйлегенін білдірді. Және сұртта қойылған видеода көргенімізді, ол менен емес, мен оннан кейін сөйлегенім, бұнда менің айтқанымды, бұнда мен сөйлеп тұрғаным, менің айтқанымды қылсаңыз, бүгіске барма, үш бірінен еш нәрсеге келісілмейді дегендерін көрсетілді. Бұның менен де Шенгүл Сейтназарованың көрсетпелері тасдиқталмай, жалғандығы ашық көрінді. Амангүл Мәуленова сотта сұрауларымыздың бірде-біреуіне тура жауап бере алмай, уақиялар һәм уақытларында тура айтып бере алмады. Мәселен, байыни деп кейіннен қайтып кеттім, байыни көрмедім деп, әкімді көрмедім деді. Әкімнің өзі азанды кешіктірейін жүргенін айтып бере алады. Мені бұл жерде көргенде де күмәнім бар. Себебі сол уақыттағы әттеке киімімді де коричневый, яғни қоңыр реңді көйлекте, қоңыр реңді шалбарда едім деп көрсетпе берген еді. Тикарда ақ реңді футболға қара реңді шалбар киіп жүргенім видеода һәм өзін танып алу протоколында фото көріністермен тасдиқталып тұр. Бұның да көрсетпелері хақиқатқа тура келмейді, жалғандығы айтылған сөз. Үшінші, Әлішер Дүсекеев тергеу жүздестіруінде туысы жалған көрсетпе берген пән алып, қағидатында менің бұндай сөзі айтпағанымды білдірмеді. Сұқта менің сұқта өзі де көрсетпе берді, басқа көрсетпе берді. Менің адамларды наразылығын әрбірлерге жеткеріп, аламан тыншыландырып, жүргенімді айтып көрсетпе берді қағидатымды көрген. Оның менен жүздестіруде әтте бір туысын айтып өткен лазым деп ойлаймын. Әтте адвокат қорғаушымды қатынастырылмады жүздестіруде. Дәл сондай Амангүл Мәуленова менен де жүздестіруім ашықтан ашық диктовать етіп, заңсыз түрде жалған көрсетпелер жазылған еді. Бұл жүздестіру видеоларын екеуінде көріп шықсаңыз, Амангүл Мәуленова менен жүздестіру болып өткеннен кейін тергеу уақытында қорғаушының ешқандай орындары соңында қорғауға келіп, уақияның қысқан куәсі болған еді. Сондай жылап бір сондай сөз айтуға жалған боласыз деп бай жүрмен деп тұрғандар. Айтылудағы Дәулет Мұратты қамақтан шығару керек, Қарақалпақстан тарихсыз мемлекет оған тәжірибе қорытып оған бас болуы керек деген сөзді ямаса ешқандай мемлекетті бөлу хақына еш жерде айтпады. Үш адам сол сөзді айтты деген көрсетпесін дәлел қылып соған айтылып қойыпты. Бұл айтаулар видеода да өз тасдиғын таппады. Қала берсе район хәкімі, төрт сектор басшылары һәм бәрі олар бұндай гәп болмағанын қайта менің әкім уәкілдеріменен бірге аламанды тыныштандырып жүргенімді айтып, анық көрсетпелеріменен куә алып берді. Әтте сол өзі сән куәсі болыңыз, бірінші көрсетпелерді де айтып едім, район белсенділері әкім уәкілдерінің қолдау қорлау шақыруларыменен аламанды тыныштандыру мақсатында себебі уақытта әтте бір сондай жағдайлар видеода көріп тұрсыз, әкімменен мәслихаттасып бірге сөйлесіп неге отырғанымызды. Әкім өзінен сұрағанда бір ицеалаймын деп тұрып еді, бірақ видеода көріп тұрды. Сол қазір байыта қоя жаққа інім дейді оны еді, сол інім әзір байыта қоя жақтан бір әкімді я бір үкімет өкілдерінен біреу шығып сөйлесе бұл адамдардың разыға қайтып күйіп алыпты. Қалық ішінен сен бір сыйласың мен бар, сен шығып соны айтып тұр. Президенттің статьялары өзгеріссіз қалуы бойынша бір шығып сөйлей жаңа майкл қойып беремен соларды көріп адамды тыңшанып қайтсын соны айт деп нелері бар еді, содан кейін шығып сөйлегендер көрінді. Жоғарыдағылар есепке алып
Şehir Yüksek Nazarova, Alişir Dösekliyiz, Amangül Mavlen Ovalar'ın kursetbirlerin dəlilleri katarına çıxarıp tasarımızı. Bunlar Avuz Ekin kursetbirine sürenip koyulgan 144. Satya 3. bölümün Mikabal Kodşumuzu ilmas etkilerine. Kişi, Kuvveti Prokurlarımız ne vakitte Aybalı Vokpe Vatakanı'nda saat alaman saat 9 yazınlardan basat pazarda işe alganım kiyin 12 yarımda ben söyleyenimde yazgan eken Aybalı'nın vakti 12 yarımda ben söylemedim bunları 4 sektör başlarım belki bu adam evittim ki Bayık da kimin ne gördü de söyleyende tasvip ediyor vakitte. Cenevr, Mahmut Bongarbay meselesinde Taşkent Sakkoz'da Mahmut Bongarbay diye bir hareket. O uzun bu süreçte de ayrı öttü. Bir şomana ile var mı? Bir de bulan görmedi, tanımayın bu. Bana bir adam jalgan kursetmesin benim sonunda diye yazılandı. Uzun şomana ile var mı? Görmedi, ayrı öttü vakitte. Мен ешқандай нөкіске бар деп, ямаса бір тастапты, біреуге ұрулар, нелер дәуат етулер, мен өзімде ұрул жағдайлар болмады, басқалардай болмады. Қанды болар көрсетпесінде, сонымен бар тыныштандырғанымыздан кейін, қанашы жерде қарғасқан білдіп, не уақытты қылады бәрін бір есеп қалғысы, және ілтимас етемін. Айыпкер. Fakat
Sosyete çıkan Hicam Reza Tarapaktan yukarıda 2022 yılı 22 yöntüleri bulunan sertifikatörden keyin çıkıp hasatları adayal avayında bulmasında 1. yöntünün keşi saat 18'de şamasında sağlık yerkenin 22 yöntünün tanıda 0.06 şamasında ölçüp tasarlandı. Kazakstan'ın Республикасында жекеменчик Басе Телеграм сайтын чыккан видеомуражатым кимдин салганын билмейм болду. Карапостан Республикасы Нөкүстөгү 1-2 июль күндөрү болгон тартиптен кийин 3-чү июнь күндөрү чыкты. Казакстан Республикасынын Басе Телеграм каналын пайдаланатын фуралардын Өзбекстан Карапостан Республикасында арза подписчиктердин ал жок эсептелген экенин инабатка алып, Карапостан Республикасынын Sosyetin Wi-Fi internet tarmağının 20 yıldan 21 yıl aralığında vaxtında istemeyen benim salgın video müracatım informasyalı, propagandalı, tahtatı, asasi, kuralı adamlar genel davat bulmalıdığın hesapta alınlıkta kaptı ötün. Sırayın ınkan kısa tıspaktiler tüt kukumun çıkarılığa benim geleceğimde takdırın çeşüge tam kukum çıkarılığa sizlerden tamar emes en kızı beyonu ülken ilüs kosat diyen ümitlemem. Менин кукук коргоо органдарына өз эркимен 2022 жылы 15 июль күнү өзүм барып айымды мойындап тергөө даамында жардам берип сот процессинде иштеген айымды мойнуна кушаймакты билдиргенимди менин жашымды бурунку судланбаганымды ден соолугумду инабатка алып 27-чи матан сурап камал жазасы эмес жаза сайланды курметтүү судья ханым сот чакырмаларына катышып өзүм сурайман. Мен өткен 2022 жылы 1-2 июль күндөрү Карапостан Республикасы Нөкүс қаласында болгон тартипсиздикте баллон жарып агач өртеп коргоо орган кызматкерине тас лактырып таштык көрсөтүп башка да канунга каршы аракет иштеген жок. Ан тартипке ондой кылганын бар жерине өзүм бурун ички иштер министрлигинде иштеп жүргөндө сол кызмет башкалары 1990-жылдары Анжилан Кош калаларында болгон этник аралык конфликт тартиптерде ички иштер органдары тарабынан конституциялык тартипти коргоо үчүн жоомкерлик иш сапарында болуп катышканды инабатка алууну суранамын. Менде болсо болгон так. Рахмат. Рахмет. Құрметті басшылық етуші, бағана адвокатымның несіне қосыламан, қанды бір-екі қосымшаларым бар еді. Айыптау тұрмағында көрсетілген 247 статьясының 3-ші бөлімі А бабында. Сол бойынша мен бар едім. Наразылығым бар еді. Құрметті прокурорлар тарапынан кеше айтып өтті, құралды алған уақытта ғарежді мақсетте, келешекте жаулық ниетлерін әмелге асыру үшін алған деген айыптау қойылған. Соған пикарлар, себебі соттың басында да, тергеу уақытында да бұл статьяларға қойылған уақытта қысқа, яғни белгілі дәрежеде мойындағанды қойған емес, осы статьяға наразы. Алайда тәртіптік уақытында Бетинат Хаетовтың пистолетін алған уақытта көрсетпелерінде көрсетіп өттік. Ол жерде эмоцияларға беріліп, қысқа уақыттың ішінде ол жердегі уақиғалар 10 минуттың ішінде бір алақасарлы болып кетті да, сол уақытта немісті контролға ете алмай қалдық па, соны не қылдым һәм пистолеттегі алғандарды алғанымды мойындаймын, бірақ бұл жерде мен наразылығым мақсетім бұл прокурор айтқандағыдай мақсет болмағанын көрсетпекшімін. Яғни алдын айтып өткенімде оның заттарды шешіп отырған уақытында ортаға тастаған уақытта жаңағыдай агрессив қалыпта жүрген қораларды қолдап түсіп қалса ауыр ахметтерге алып келуін сол жерде ойлап ойым келіп қалып қасына барып алған уақытында да
көрсөтпөсүн деп өттү, айтып өттү лейтенант Хайтов. Мени жерге жаткызып, доманатып коюп, оруп алды деп. Бирок ондай халат болмаган. Бир деген вакытында Хамидов чечип калды, башка көрмөсүн деп алып, жасырып койгон болом. Даже эч кимге көрсөтпөгөндүгүм, тергөө вакытында тауып бергендигим, өзүм бар разылыгым менен жана эксперт жумагына тикап, жараны халатта бирдей бир обо, ясы пайдаланылмагандыгы хакында сонун этибарга алсак, мен ойлойман, ал жерде мен орунда башка бирөө болгондо да сондай кылар эди. Туурусу мына жерде отурганыма да расы шүкүрчүлүк этип атам, себеби тоо менен таанышкан убактыбызда кайтыш болгондордун нерсин көрүп атам, бир диярымдан таанышларымдан бар эди. Хаттеги акцаптарып, акцамат дегендин 4 күнү азыр ядыма чыкты. Намазга мен бардым, ошо намаздан чыгып районго кетип калам да, азыр ядыма чыгып атам. Энди сол катары менде Olarda yapıp bir ne diyeyim, tere kalganın özüne bir şükürçülük edip ne yapıp oturman sebebi kuanganım eğer sol yerde men sol pistoletti alıp koymaganda men oylaymın ya gvardiya tarapetinen ya masa bukaralar tarapetinen jarakatlanıp men kusap bir üyinin jalgız ulu perzentlerine bir kandai da bir ok natijesinde bir ağır ahmetlerge alıp kelip ne yapmada bir özünçe ne yapıp şükürçülük edemen. Со статьяны энди автоматтан алып кириптим. Уруксат этсеңер, аз не беремин. Ага. Жана да акырында. Кеше программа тарифинин айтылып коюлган вакытта сол жердеги сондай сөздөр болгон деди, солдаттарга айтылган. Карагалпакстандан чыгып кет деген сөздөр болду деди. Энди мен юридический жагын толук түшүнбөдүм, бирок бир-эки жарылышчылар менен жарылышта булар ондай сөздөрдү дээрлик менин жанымда барып айткан жок эле да, милечиликке байланыштуу сөздөр. Ондай сөздөр болгон жок эле. Мен эстипедим, видеодо да ондай зат жок. Себеби ондай сүйлөшүп отурат деген эле убакыт болгон жок. Айтпоо боюнча. Кийин 104-чу статьянын 3-чү бөлүмү А банды боюнча жинаятка кылса жинаят болгон убактында видеодо да өз тасдигин тапкан бизде көрсөтмөлөрдө да белгилүү алдында узап чөлкөндөштөрүлгөн ямаса жеке үч берилип же аларга алдынан таарыш болуп жеке катышым болмагандыгы ямаса колунда курал сыпатында пайдаланыла турган эч кандай курал жок болду. Дурус мойнойман урганыбызды, бирок жеткирилген жаракаттын эксперт жумагына тикап басым көпчүлүгүндө жеңил жаракат алгандыгын эсептеп мына 104-чү статьянын 3-чү бөлүм А банды менен коюлган айыптоодо жинаят курамынан алып тастоо маселеси көрүшүңүздү өтүнүч этип сурайм. Кийин күнү ушерт маселесинде анда үйдө тергөө күнтө убактында алып коюлган экен. Үйдө менин ам карындашыма тиешелүү болгон эки телефон алынганда ошовый дагел дедим, ошо күнтө убактында сот телефондору бир жагы эстүүм боюнча эмнеде турган болса керек. Суттун балансында ма тергөөчүлөр деме билмейм мен точно. Биринчи мартта 13-чү июль күнү тергөөгө чакырылган убактында Karak restoranının karama karakteri etkinliğinde bir departament verdi, bilmeyi mi koşu? Hani Matisoyer'de Ezgebre deken dege bir tergüge var o vaktinde şahsın tasdik oluşu, hücret kurset deken vaktinde yani pasportum olay, program da kurset deken program belgin edildi o vakti. Kim o katın gitken kalan koşu, bilmeyi mi bu o? İlge geldi mi ya, yürü seyahta turpa, ayda uçuluk kullanalım, sıralım. Yani de, bu suttan aldın, yolulardan tanıştığı vakti var. Көп нелерге кол койгон элек да бул сол нелер менен эксперттердин жумагына сууатта караганда анага бирдей менен энди бирок өзүмө тиешелүү болгон Nexia 3 маркалы машинаны көрдүм. Энди бул катталууга алынган ба билбейм, себеби мен аны автокредит эсебинде алып элем 3 жыл алдын сатып жиберген туусу бирөөгө. Энди алар сол менин балансымда турган сайтта катталуу точка билбейм, юридический түшүнбөгөндөн кийин түшүнбөй айтып атам, эгер бар болсо соларды эсепке алып нерсе ушерт маселеси мана адвокаттар менен токтолмой кетти, ярдам көтөрүлдү. Жинаят давамында келтирилген зыяндар боюнча мен өзүм неме экенин жарылган фураларга, водовоз, ямаса КАМАЗ, плакат талапкеге, ямаса камерага ояп кетерге бизге эпизод жагынан байланышыбыз болмаган үчүн ошо келтирилген зыяндарды каплоо маселеси боюнча бир адада отурду эч нерсеңиз деп сурайм.
Hazır şu sorunu atmasam alıp diye koyayım. Alışır acı. Kayıp Sultanbek. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Bizi Oğuz'a hareketini paylaştı. 44'ün statiyen 66 soranım. 44 soranım. Senin 244 krim bir o statiyada senin o videonu sürgen mi bırakacağına da takatın mahsetinde yaşayana da bir yük bakışıydı onu diye. Yani sotlayın. Bol kolamda sonunda. On da o bu hareketi ben de yani 7 yılın olduğunu yürütmeyle bakacağım. Ben de kişinin sorayım mı? Özellikle kalkanlar. Dolar ya da mektörler mi? Şeyman. Namniyaz Polat. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Size hem sizin kapatışlarım. Tanış tanışlar. Sizin maçı etkili durmasam. İlk üçü yokluğunda bulunurken vakalarda 2010 yılları falan sonralarına benim oğlanın cevabı mahkeşi bari gelin, ölmeyenim. Hattik oğlanın içinde imalatik bir tarifte bağlamdan bir içeri sınırlık gelin. Şahı Gürgen videosunda hattik bir şey tutmanı da koydum. Şimdi bir sürü tanıtmaya çıkanlara bağlamı okuyor. Şişleri hasıl kutusu katmak var mı? Benim onun bir sandığı aracını bulunmadan sonuna Göran Ferhat Alp kaynada olamaz mı? Mağar işini taksınma bilmiyorum, medya işini taksınma bilmiyorum. O koşuyla çıkıp üzerinden alamama okuganla şimdi öldüm çayım ama. Başı başı dön ki şimdi koyma. Tamam. Kalim Saykazan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kişi bu videoda apayı çıkıp paralelini veriyor. O aynasında da degen ne yedir. Şimdi yine bağdan sürüyor. Burada sindirol paralelini yedir. Bağdan yedir. Bu yürüyüp çıkan gelmesi. Kuşun başına cinal turanda. Gerçi zavayında vatak ayı vardı hep. Bu ne kadar sizi bu vatakın verildiğini bilgim yok. Başka sonra o adamın vatakını kettik. Kozu kırdık. Böyle bazen dediğimin tas atkanı var mı? Oynayma mı? Devam. Avrat da bir yer sindirip ya o bölge bir ziyan çektirgen yok mu? Kalabı da çıkıp sizde. Bu çiğgen yok ya. Niyetin urban yok bana o şey ikine ikisine diye. Laboratı yedir bak ne yok. Bugün ben o yüzden hakla icabını istiyorum. Moylayma. Sizdeki isaretlerden bilmem ama. Öyle çıkıp sizdeki bir bu ağırsızlığa mı? Bölüme getirip bir neyle bir pozak kalmış çıkan yok. Bu sizlerin çoğu hükümetinde sizlerden bilir. Yani geçelim sırayma. Hem de sol internet tarmaklara çıkıp atan sürede sözlerge tuğra tuğra neyimizde ayrıca yapalım halkımıza. İçin evvel böyle aydar ağrı çok bilmek istedi. Allah'ın cevabını söyle. Sultan Murat Nurlan. Milletçilik ayıp oldu ki şey, ayıp oldu mu? Soru boyunca birinci de ayıp oldu canım. Millet, bizim de işkanda milletçilik istediğim yok bandı. İki yarım yılın mutlu da abi, Taşkent Palası'nda firmada Hürsü Kerem'in değişimlerdi. O işkanda Özbekistan milletliğine, Özbek adamlarına, Zama, Kore'ye, ağzından bir arayış yaparız. Bu mağazı olun, Özbek'e. Ondan gün daha Orası da hızın devası sol, onu söylüyorum. O, onun da 100-300 adam var etti. O kim ne ait, ne ait, ne oluyor, ben bilmiyorum. Ben o yüzden
кеше тайып өттүм. Со бир адам чыгып ортага Ну, пастал менен басталды сондай ой болган чарлар. Sağ olun. İşte bu yerde ben özüm aytım o basının bir söz aytkanımın tekrarı bolamam. Bu 2022 2 yılda bolo waqıda. Bu yolda sonra adamların şahırdan bolan bolsa şişalarının takım bolsa soqqanın zapatın kasında bir aytıp turganları Bırak onun menen ol istegen isim menen ahırına çıkınca jetkelmedim. Adamlarga ziyan jetkelmedim. Sındırmadım. Sındırıp kettim. Bırak bir eşkinge laktırmadım janında. Ömür jordasın bari de kasımda jordu. Şahım jordu. Besine bir jordu. Bırak bir ögü ziyan jetkizmedim. Ayta jağım sol. Şimdi biz bir kiyatırganımızda bir iki kaptırın stadyoda keşek sunduk. Böyle bot çapkan, onu çapkan de batıp Bizler öylece yakınlarımızda o yerde ot canı, balon canı bolgan eken de kaçtım. Sonra dediler bol var eken. Böyle üstüne geldik de böyle kişi gitti. Yeşil yüzyıldan o yüzyılda zaman açtı. Bir gün kocaman kozul geldi ve ettim. Sonra sözlerim oldu o yüzyılda. Gelin kozulun. Köz sözlerim geçken çıktı. Filmi aralık kaldı. O yerde kişi kameramda ayıp edin. Parayı da harap durma kameramı koyuyorum. Eğer o yüzden düşkün bu yüzden yaksıdık. Ben benim ben o yüzden tezmeyi. Sizlerle taksın yetedin çağırdık. Sonra verdim o kişiye. Adamın. Ve onun oğlan yok dedi. Sol aytacağım. Bırak işkence üstüne sağlık tarafı bu işini yapılıp ziyan çıkıyordum. Ben aklına sana anlayıp alışır. Sonra. Adilbek, Amirbek. Assalamu alaikum, hürmetli başkanım, hem toplantı olarak. Sağ olun. Ben bugün gösterilerle ait verdiğiniz 7. yılını, düğümünü, mitingi konuşmamını çıkarmıştı. Para çağrımdır. Ben de tam Evet, birinci yılını meşgit oğan yestik. Yedinci yılını o devam et vatadan yestim. Hem Kongs Kazakstan Respublikası'nda da tersizlik bol getirmeli. Oysa kıvıcı dedim. Hem Balaşağın farkında olan hal edin. Yani kıvıcı geçirdiğinde vakiyata ne bu kettu o evde. Kazakstan bu oldu. Zaten Jakup Geyen'in iyi maaşı sevdikti, sorular verilmişti. Onların közlerinden, abonelerinden, kaptan ben dostan borçluğum da yaptım. Şimdi Avrupa korktuk. Korktuk aldım, ayrıldı. Avrupa'dan korktum. Avrupa'dan ayrıldı. Avrupa'dan ayrıldı. Olur, anneyse. Beni de basıp çabuk ödüm gerek. Şanarışta Çavuk Prezentin, adamımın Çavuk Prezentin, hem de ilk Prezentin, herkesin Söhbemen ufak verdim. Genelde Kalkbaşma Dürük Üniversitesi'nin ekonomi gelene geçince katkı bölümünde 2. kursla uydum geri geldi. O yapanlardan sonra alakaynı. Genelde korkmuşa
yanında hürmetli prezidentimiz, hürmet başlarımızda evlenmişlerimiz, kolak kolak olsun ne diyeyim, kararla şarkı varlıkta. Sökecek bir yıl halkına hürmet edip, zor bir yıl konusunda hürmet edip, dayanmam. Geçeriz de jasla kalıp, kateriz. Balalı, Cengibay, bir dakika. Şimdi bize partisinden şeyin olmak. Yani bize hürmetli prezidentimiz beyin. Müzikten, kapıdan, kapıdan, kapıdan. Yani çoğunları, takmanamızdan. Bizim atananından, yani oğlaklarından. Beş derecesine çıkıyorum durayım. Toplamamızdan çizim durayım. Çünkü 22 sorulancı atanalarından ben şöyle çizim çizim durayım. Kovanımızın ne bir şey olmadı. O kurmayı söyleyeyim. Sizlerin çizim durayım. Kovanımızın ne bir şey olmadı. Onun arşap atanımızın erken verilen konuşlamam. Çizim durayım. Oto. Kalınlar. Otağın canını. Mikrofon boş. Sorun olayım. Hürmetim Süleyya. O görüntüsü daha takışları. En kalineyi sorun. İkinci bayitmişim. İzlediğiniz için yoldur. Milan'da kalmak arasında var. Güzel olmak için her çok yerdir. Bölüktürmeyi masalda karşılık o, Aknaz'ın ilk sürümü. Yoksa diye bazen kalay bayramını bilmeyi ayağımdan yarakatmanın ayarlarına yarakatmanın. Sevgilim Şeymerman, Tufayhan, Kümet Kürmetli, Tezgen Gümüşleyen, Çiçek'in Sürayman, Kürmetli Sürya, Sürgen Ağır var, Sürbet Sürüyü, Sürman, Anmam Uyuyu, Çiçek, Anacan, Mezbat, Cüleye Yemez, Ki Anacan, Çok uyuz oldum benim için, Nefret, Rahmet, Sürgen, Kök, Kök, Rahmet, Sürgüm, Anmam, Mokbe, Kedek, Çiçek, Şuan, Parmağımda, Rahmet, Kişirmiş soruya hükmetli Sözü'ye çok azalara Kulları köpürlüğü aynı selam edin. Yeni kaybolanmaydı, yeni bu nedir olmasın mı? Bu da ama Medeniyetçilik dediğimiz bir ay koştu, onda ne yemin yoktu. Yedi kudan var. Kız al, kız bir kutlanan. Dedim bu, yaksa da zaman, onda yedin yok kaya. Bulunma. Kişirin, bir tane bir cengelik ver. Ben yapsa da. Bu arada, sen de, hocam. Kim mi? Geçimiz başlığı çocuk. Ağustos'tan temalık günlerinde video kaydederek Sivyaz'dan bir video gülümünü korsu alıp bolamayıp Ağustos'a katılmasını kaldırın. Hem bir hasta. Ağustos kala gülü. Orası kapatan kurmuş. Demek Taci Murat'ı da öyle tırnakla kaldı. İltimaslama Kırtıbe'de İltimaslama'da korsu kılgın vayacılarını tut. Oyla görüp kanatlandırıldı, lazım tattık. Birinci gün saat azanı 9:30'a kaldırıldı, tecrübe ettim. Jars sözü. Sol gün akar söz belirledi hem beni, ayarlan kezimiz. Markon. Parma sözünden kısaca kısaca kapanıp veriyorum. Bu da Mustafa Olmasın'da. Cemrat Devlet Umarkan'ın şahsına bayılarsın meseleleri boyunca bunu zaslıyorum kesinlikle var ettiğim aydın ama bir istediğim herkese ama arka kabul olmayınca hani bunu bile bütün kuramlar falan ama anası yetişmiş yaşta bunu olarak kesebilmem kesebilmem bunu avuk falan tutar falan. Kosumça değil mi? Evet değil mi? Kosumça. Tamam. Şu katıl diyorum kaçesi katlanmadı. Bu meseleleri görmek istiyorum. Sonra bir üzerine bir özümüzde ilgi dönüşümünde kalatı olmasa bize adı katlaya verdi. Uşak
Sudlanıcılar ne diyecekler? Avukatlar söyledi, söyledi sözün. Replika buladın olsa, Karabastan Respublikası'nın nesini video konferansiyadan post veremesiyle replika buladın olsa. Karşılıklar olmasa ruhsat versek olamaz. Maçlar kadar ruhsat verip bir yanında bu izbetlilik bir olurdu ama hiç kanda niye çıkmamak hacetli yok. Karşı olsanız aydın. Kim karşı? Rahmet. Sizlere manevra basar sizlere de sizlerin korumamızın aslında şartlar karşı olmasa bize de karşı yok. Markum at. Birinci gün adam sana toğul yarım var. Thank you.